Құрметті көрермендер, жаңа маусымның алғашқы бағдарламасында кімдерді шақырамыз деп ұзақ ойланған жоқпыз. Себебі олар бірінші болуға лайықты. Себебі олар әлемде бірінші болып жүрген Димашты тәрбиелеп өсірген жандар. Олай болса қарсы аламыз қазақ эстрадасының жарқын өкілдері Жұлдызды жұп, Қанат және Света Айтбаевтар. Қарсы аламыз. The winners takes it all, the losers standing small, beside the victory, that's our destiny. The winners takes it all, the winners takes it all. Қанат және Света Айтбаевтар, Жұлдызды жұп, бүгінгі студиямыздың қонақтары, қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Қай жақтан актерлетіп келдіңіздер? Қазір соңғы кезде орындарында отырмайсыздар. Сіздерді ұстау қиын. Осы бағдарламаның өзіне біз жарты жыл аңдыған шығармыз. Қанат аға, Света апа, қашан келесіздер? Бірісі Испаниядамыз, Москвадамыз, Қытайдамыз, Марстамыз демегенде шүкір. Жалпы қош келдіңіздер. Бағдарламамызды бастамас бұрын Қанат аға, сіздің сүйікті жарыңызға түнгі студия бағдарламасының атынан әдемі гүл шоғын табыстауға рұқсат етіңіздер. Одан кейін сұхбатымызды міндетті түрде жалғастыратын боламыз. Қалай негізі? Керемет. Жақсы болды, мына Қайраттың шақырғанының арқасында көптен көрмеген келіншегім түнгі студияда кездесіп жатыр. Менің атынан гүл беріп жатыр. Жаңа гримеркада таң қалып отырсың, менің келіншегім бар деп. Жалпы мен де келіншегіме таң қалам боянып болғаннан кейін. Енді әрине қалжың, қай жақтан келатсыздар, соны айтыңыздаршы. Бұл кісі Ақтөбеден келді. Мен ауылдың арасы. Ақтөбеден келдіңіз. Ақтөбеден. Сіз ше, кәке? Мен Испаниядан келдім. Қызғанбайсыз ба, алыста не істеп жүр Құдай бұл? Папа баласын аңдып жүрген сияқты, баласының қасында жүрген сияқты болып. Жоқ. Жүре берсін. Жүре берсін. Жүре берсін, иә. Ең бастысы жұмыс жасасын. Жұмыс жасасын, ең бастысы баланы қарасын деген сияқты. Енді бірінші кезекте ұлдарыңызбен продюсерлік жобаларыңыз Димаштың жеңістерімен шын жүректен құттықтаймыз. Соңғы жетістіктері. Енді Қытайды бағындырып болып, Димаш бүгінгі таңда Америкадағы The World Best таланттар байқауында қазір бақ сынап үлкен өнерін көрсетіп жатыр. Жалпы бұл байқауға шақыртуды қалай алдыңыздар? Олар сіздерге қалай шықты? Осы турасында біраз тарқатсақ. Осы шоуды ұйымдастырып отырған телеканал осындай жер-жердегі талантты адамдарға ұсыныстар жасаған. Сондай хатты біз былтыр алған болатынбыз. Ойлана келе, енді сол Американың құрлығына да Димаш өзінің өнерін танысам деген ойменен шақыруларын қабыл алдық. Сондықтан енді нәтиже ол жерде мақсат қалай болғанда да қазақтың баласы басқа жерде елдің атынан шығып, бір өнер көрсетіп, өзін танытып, еліміздің әнін танытып, мәдениетін көрінсе деген ой, сол мақсат енді орындалып жатыр. Тамаша. Неде болса жетістікке жеткенін қалаймыз. Бүгінгі таңда барлығына үлгеріп жатсыздар, Құдайға шүкір. Испанияға да барып клип түсіріп келдіңіздер. Енді біз алғашқы әлеуметтік желіде клипке байланысты суреттерді көргенде енді бір бітімі бөлек, бір бұрын соңды болмаған біздің қазақ елі үшін деп айтсам артық болмас. Бір ерекше бір клип болайын деп тұр, міне. Қараңыздар. Енді бұл жалпы Испанияда түсірейік деген ұсыныс кімнен келді? Жалпы кімдер түсіріп жатыр? Қай әнге? Бұл Гуцериев деген ақын Михаил Гуцериевтің сөзіне жазылған Игорь Крутойдың «Любовь уставших лебедей», яғни қалжыраған аққулар махаббаты. Қалжыраған? Иә, енді ақынның өзінің дүние танымы, жан дүниесінің көрінісі тапқан әдемі ән деп есептеймін. Соған түсіріліп жатқан клип. Бұл енді режиссер өзінің ішкі жан дүниесінің ойын көрсете отырып, біз осындай бағытта жасасақ деген
ұсынысын көрсеткен кезде енді мына Игорь Крутойға да бізге де ол ұнады ұсынысы. Енді Испанияны таңдап алған себебі біріншіден ауа райы. Қазіргі қыс мезгілінде Испания жылы. Ол жақта 20 градустай жылы. Қай қаласында болды бұл? Малага дейтін қаласында. Малага дейтін қаласында түсірілді. Сол жерде жаға ғой, жағаның айналасы. Табиғаты қандай әдемі. Ол жерде енді жер бетінен бөлек бір тылсым, өзіңіз айтқан сияқты Марста болып жатқан сияқты нәрсе болу керек қой. Сондықтан жер бедері басқаға ұқсамайтын кәдімгі қып-қызыл топырағы, қасында сап-сары топырағы бар. Сосын әртүрлі шатқалдары бар. Ауа райы да, табиғаты да, сол барлығы бір ертегілердің әлеміне сәйкес келетіндей дүние болсын деп, сол жақты режиссер таңдап алған екен. Сондықтан сол жаққа ұшып барып түсуімізге тура келді. Жаңа клип жайлы әңгіме қозғап отырмыз. Менің білуімше, Украинада бір клип түсіріп жатыр екенсіздер. Әлде түсіріп болдыңыздар ма? Испаниядан келгеннен кейін Украинада жолай ғой енді. Мына Аққуым деп аталатын Орал Байсеңгір дейтін ақынның сөзіне жазылған Аймұрат Мәжікбаевтың 92 жылы жазылған әні бар еді. Сол ән қаншама уақыттан бері сөреде жатыр. Соны осыдан 4-5 жыл бұрын Димаш пен Майра Мұхамедқызы бірігіп сол әнді орындаған сіздер естідіңіздер. Бірақ негізі жеке дауыста бір жігіттің жаңағы жүрегінен шыққан бір әдемі ән болып шықса екен деген ойменен сол әнді бір клип қылып жасасақ деген ойда болғанбыз. Соны қайтадан Ерлан мен Димаш жандандырып, аранжировка жасап, енді алғашқы орындаушысы өзі болғандықтан сол клипті де бір жасасақ. Тек бірыңғай Аққу туралы түсірейін деп жатсыздар ма? Енді Аққудың тематикасын енді бірден тиянақтап тастайық деген ой болды ғой. Орыс тілінде, және Қытай тілінде, қазақ тілінде сол Аққуды сол үш бағытқа жасаттап, әйтеуір аққулар ренжімесін. Аққу, китайский Аққудың качествосы шамалы болайын деп тұр ғой. Жоқ, жалпы Қанат аға, мына түсірілген клиптардың барлығы тұсаукесері қай арналардан өтеді? Әлемдік арна енді бұл Крутойдың әні, яғни Ресей музыкалық арналарында тұсаукесілетін шығар. Енді жаңағыдай түсірілген нәрсенің барлығы да піскен астың күйігі жаман деген сияқты болмау керек қой. Ол сөреде жатпайды. Амандық болса, қызығушылық танытқан телеканалдардың барлығына да береміз. Ресейдің де, Қазақстанның да, басқа жерлерге де. Сосын әрине YouTube каналдарында жүктейтін боламыз. Қазіргі адамдардың барлығы да интернеттен қарағанды жақсы көреді ғой. Сондықтан амандық болса, біз клиптің шығатын уақыты жақындаған кезде оның анонсын беретін боламыз, тизерлерін көрсететін боламыз. Жарнамалайсыздар. Бізде ат салсамыз жарнамалау. Инстаграмда 256 мың адамым бар. Жоқ, енді бұйыртса енді Ресей деп жатырмыз. 22 наурыз күні Мәскеу қаласының атақты Кремль сахнасында, Кремль сарайында Димаш алғашқы өзінің жеке шығармашылық концертін өткізгелі жатыр. Ресейдегі жалпы дайындықтар қалай? Біз тіпті естуіміз бойынша 22 наурызда билеттердің барлығы сатылып кетіп, тіпті 23 наурызға тағы да бір концерт ашылайын деп жатыр дейді. Бұл да енді жаңағы сөзімізден шығады ғой. Біздің қазақ мәдениеті, қазақ жастары басқа жерлерде өнер көрсетсе екен деген ойдан туындаған дүние. Осы Ресей тарапы ұсыныс жасағаннан кейін сол Мәскеу қаласында концерт жасайық деген ұсынысын қабыл алып, осы наурыз айында жасасақ қайтеді дегеннен кейін, сол біз енді түбінде наурыз айында жасасақ, сол біздің наурыз мерекесіне сәйкес болсын деп 22 наурызды таңдап алғанбыз. Ресей тарапы ұйымдастыру жақтарын қазір жасап жатыр. Өзіңіз айтқандай билеттер сатылымға түсті. 22 наурызда концерттің билеттер түгелдей өсіп тегесіп. Билеттер түгелдей өсіп кеткен. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейін. Мәскеу қаласындағы Кремль сарайы 12 мың адамды қамтитын үлкен зал. 6 мың адамды қамтиды. 6 мың ба? Иә, концерт қосқанда 12 мың. Қазақ қой, екесе көбейтіп айтады. Қазақ болғаннан кейін екесе көбейтіп айтады. 6 мыңға 6 мың қоссаң 12 мың емес пе? 3-0 қосылмай ма астына? Математикам жақсы ме? Физикам шамалы болғанда. Айта қойыңыз. Нәрсе айтып жіберейін. Концерттің алдында да концерт болады. Себебі Димаштың
қазір әлемнің 100-ден аса мемлекетінде фанаттар бар. Иә. Саны өте көп. 10 миллионға жақындап қалды деп айтады. Аха. Олардың өзінің дәстүрі бар. Димаш қай жерде концерт қойса да, олар концерттен бір күн бұрын әлемнің әр түпкірінен келіп, бір-бірімен кездеседі, танысады. Яғни фанаттар жиналады, фан кездесу өтеді. Яғни Димаштың репертуарындағы әндерді қосылып бірге шырқап. Бірге шырқап, ән айтады, билейді, бірін-бірі көреді. Димаштың өзі қатыса ма? Димаштың өзі оған қатыса алмайды, себебі ол концерттің дайындығымен жүреді. Мысалы, қазіргі Мәскеуде өтейін деп жатқан концертке Игорь Крутой бәріңіз бірге араласып, бірге ақылдасып жатырсыздар ма? Әлде Крутой айтпай ма Димашқа? Димаш мама папаңа айтсыншы, араласпасын деп. Өйтіп айтпай ма? Жоқ, тек қана әкесі емес, сіз продюсері қасында жүрген. Кейде өздеріне қалай бір сіздерден бір алып қалып, өздері бір жоба сияқты ұстағысы келмей ма деген ойым ғой енді. Кім біледі. Мен мысалы өз басым Крутой болсам сөйтер едім. Димашты өзім алып қалып Кеңес отырса едім. пішкен тон келте болмайды деген бар ғой, сондықтан. Пішкен бір сондай Қайрат бұл жерде былай ғой. Димаш біріншіден жасы 25-ке келіп қалған жігіт, өзінің ойы бар, пікірі бар. Сосын жаңағыдай қай нәрсе өзінің пікірін сыйлата білетін азамат. Сосын енді өзінің өнерде де көзқарасы бар, музыка саласында да өзінің айтары бар. Әртүрлі концерттердің барлығы да кеңесе отыра, келісе отыра, бір-бірімен ақылдаса отыра жүзеге асады. Сондықтан енді амандық болса, енді біздің көрермендеріміз жазда Астанаға қарай келетін шығар деген ойдамыз. Ол әңгімеге бөлек тоқталамыз. Дайындық қазір басталып кетті. Тамаша, не де болса біз Мәскеудегі концертіне сәттілік тілейміз, үлкен абыроймен өтсін деген ниеттеміз. Енді осы уақытқа дейін біз әлемдік жоба Димаштың продюсерлері ретінде сіздермен сұхбаттастық. Енді жұлдызды жұп, қазақ эстрадасының жарғы жұлдыздары Қанат пен Света Айтбаевтармен сұхбаттассайық деп отырмыз. Өздеріңізге келейік. Ең алғашқы сұрағым, мына суретке бір назар аударайықшы. Бұл қай жылдары, не үшін, неге, мына шапан деген құдай-ау. Бұл 92 жылы 22 сентябрь болу керек. Қай жерде? Ақтөбе облысы. Мен Наурыз деп ойлап отырмын. Жоқ. Ақтөбе облысы Алға ауданы Бестамақ елді мекенінде Есет Батырдың туғанына 325 жыл толып, сол жерде үлкен керемет мереке өткенді. Сол кезде екеуміз әлі үйленбеген кезіміз. Үйленбеген? Енді. Жүріп жүрсіздер ғой. Бұл енді тәуелсіздік алған алғашқы жылдар ғой, сондықтан мына тіпті киіз үйді көтеріп, шаңырағын көтеріп, оғын қадап, керегесін керіп, мынадай отау тігудің өзі біз үшін үлкен мереке болды. Бақыт болды. Бақыт болды. Оның үстіне енді қолымызға түскен киімдер ғой, анау қараңыздар. Ол кезде бұндай ұлттық киімдер, мынадай мүмкіндіктер жоқ. Сондықтан барымызды киіп тұрмыз, екеуміз әдемі болып. Света апай, негізі енді Қанат ағамыздың сұхбаттарын жиі көреміз ғой. Алғашқы танысуларыңыз сахнада болыпты, сіз қазақ аруына қатыстыңыз. Қыз сынды де. Қыз сыны, ол кезде қалай аталатын еді? Қыз сыны ғой. Қыз сыны деп аталады. Сол кезде Қанат ағамыз бірінші рет байқамапты, одан кейін көзіне түстіңіз. Енді өзіңізден естейікші. Мүмкін Қанат ағамыз өзіне тартып, бір әсірелеп, мен қарамай қойдым. Сізді қалай сындырды десеңізші? Қайтып уысына түсірді. Мүмкін олай да болмаған шығар. Жоқ, енді солай болды. Сол кездері бір ерекше бір жаңағы не дейді, сәнге айналды ғой, қыз сынын өткізу. Бірақ енді қазіргі сұлулық байқаулары секілді емес, ол кезде тіпті басқаша болатын. Біздер барынша қолымыздан не келеді, қандай өнеріміз бар, қандай ой талғамымыз қандай, өзіміздің сөйлеу мәнеріміз, сол жағынан көп білім деңгейі, сол жағынан көп сайысқа түсетінбіз. Сондай бір сайыс, сонда Қанат Әділғазылар алқасының құрамында болды. Өзі бірінші орын беріп алып қалған екен ғой жайлы. Жоқ, жаңағы бірінші орын емес, екінші орын берді. Ол қалалық болды. Қалалықтан кейін облыстық деңгейде өтті. Сол облыстық деңгейге енді автоматты түрде менің оқу орным
ұсынғасын қатыстым. Ол жерде әділ қазылар алқасы әділ болды. Себебі қанат болған жоқ. Иә. Әділ болып бірінші орын берді десем. Қанат ағам бар жерде бәрі әділетсіз өтеді десеңізші. Жалпы кейін әйтеуір екеуіңіз жарасып жүріп үйленгеннен кейін сұрамайсыз ба? Неге сол кезде екінші орын бердің? Не жылап сонша? Бірінші орын берсең не? Болмайды, көз өтіп кетеді дейді. Сосын, иә деп көндік. Бір қарағаннан ғашық болдым деген болды ма сізде? Сол рас па? Енді білмеймін, бірақ енді сол кезде. Неге қызарасыз саған? Өзіңіздің әйеліңіз ғой айта берсеңізші. Біздер енді жаңағы кеңестік дәуірдің соңғы жағын көріп қалған ұрпақпыз ғой енді. Соңғы жағындағы жастарымыз Қанат әйтеуір ең алғашқы кездесуді Владимир Ильич Лениннің ескерткішінің қасына шақырды. Екеуіңіз үйленер. Не деген патриот деңізші? Ленин атамыздан бат алған екенсіздер ғой. Тамаша. Нәтижесі мынадай болды. Нәтижесі мынадай болды мінекей. Шақыру билеті. Мұны қайдан тауып аласыңдар? Тойға шақырамыз Света 93 жылдың тамыз айының 20-сынан басталды, 23-не дейді. 3 күн той жасадыңыздар ма? Иә. Той қалай болды? Бір асабаны жалдап, әнді өздеріңіз шырқадыңыздар ма? Жалпы менің естуімше, Света апайға келген күйеу жігітті ол жолдаспен шатастырып, сонда ол жолдас әдемірек болған ба? Қалай? Ол былай ғой. Екеуміз де өнер адам болғаннан кейін мен жаңағы күйеу бала болып барған кезде үстіме концерттік киім киіп барғанмын ғой. Қолымда домбыра. Сөйтсем қасында жолдас болған Әділбек дейтін жігіт бар еді, қатар оқыдық. Қара костюм, ақ Қара көйлек, костюм, галстукпен. Ауылда адамдардың бәрі енді соны күйеу бала деп ойлайды ғой. Біздің ауылда ол күйеу жігіт міндетті түрде қара костюм, ақ көйлекпен келеді. Ол кезде костюм шалбар дейді ғой. Стандарт. Ауылда ондай жаңағы әдемі жаңағы концерттік киім киіп бір өзгеше болып келеді деп ойламаған ғой. Ойлаған ғой біздің ауылдың, еще кешігіп жатты оның үстіне. Күйеу жігіт жол ұзақ, машинамен шығып келем дегенше, содан ауылда апалар жаңа құмалақ салып отыр бейтіп. Келема келмейме деп па? Өкшесі көтеріліп тұр. Жақындап қалды. Сөйтіп уайымдасыздар ғой. Бірақ келгісі келеді, бір уайымы бар деп. Сөйтіп жатқан кезде ауылға жаңағы машинасын сигналды беріп келді ғой. Сіздер үйленген жылдар мода анау ғой. Машинаның капотына кукла қойып. Міндетті түрде. Лентімен, шармен. Бүкіл аудандағы копейкамен жүресіздер ғой. Ол кезде аудандағы ең жөні түзу жигулилерді тауып алып бардық қой енді. Сосын енді жаңағы құмалақтарын бүйтіп қарап 41 несін тасын жаңа шашып отырған апаларымыз ойлаған ғой, қара костюм шалбар киіп келген жігітті күйеу бала деп. Бәрі жүгіріп Әділбекті құшақтап бетінен сүйіп, Қанатқа ешкім қарамайды. Қасында тұр. Сосын айтамын бір кезде мен енді сахнада жүрген өнер адам болғаннан кейін басқасын. Апалар дедім ғой, бәрі жалт қарады маған. Күйеу бала мен дедім. Құрғыр, сен біз қайда қарап жүрсің деген. Міне дәл солай. Мына бала жақсы еді ғой. Содан сөпілдеп ана мен жолдасымды сүйіп жатқан баланың бәрі опыр-топыр келіп мені құшақтап. Соның арасында айтып жатыр. Не дейді құрсын, домбыра ұстап келгенге, ой, тойға өлең айтуға келген бала ма десек деп. Болашақтағы жоспарларыңызға келсек, бұйыртса жазда Астана қаласының туған күніне орай Арнау атты Димаш өзінің елге деген құрметін білдіріп, елге деген сағынышын білдіріп, концерт берейін деп жатыр, Сол концертке дайындалып қалай болып жатыр? Басталды ма? Концерт қашан болайын деп жатыр? Кімдер қатысады? Бұл концертті біз былтыр осы Ерлан Тынымбайұлы екеуміз Қазақстан ұлттық арнасының басшысы, телерадиокорпорацияның президенті бірге отырып ақылдасып талқылаған болатынбыз. Бір жақсы бір телевизиялық жоба болса, бір халықаралық деңгейде бір көрсететіндей бір әдемі дүние болып шықса деген ойменен. Өйткені Астананың төрінде бастау атты концерт өтті ғой, о баста. Соған көптеген біздің шетелден қонақтар келді, осы Қазақстанның түкпір-түкпірінен көптеген тыңдармандар келді. Олардың пікірі жақсы қалыптасты. Сол дәстүр бір жалғасса екен деген ойменен сондай концерт жасасақ деген бір шешімге келген болатынбыз. Енді амандық болса,
Маусымның 29 деп белгіленді. Астана аренада өтеді деп жоспарланып жатыр. Қазір шығармашылық бағыттарының барлығы талқыланып, концерттің әрбір номерлері електен, сүзгіден өтіп, режиссурасы жасақталу үстінде, шығармашылық бағыттағы әндері жазылып жатыр. Бұл концерттің форматы кәдімгі бенд тобының тікелей сүйемеліменен халықпен тікелей байланыста өтеді деген ниеттеміз. Сондықтан енді концерт үлкен шоу форматында, үлкен көлемді болып өтеді. Өйткені басқа жердегі концерт, енді басқа жердегі концерт. Басқа жердегі концертте сен ұйымдастыруына, басқасына сен барынша мүмкіндігіңді ашыла алмайсың. Ал өз жеріндегі концерт, ол сенің, яғни мүмкіндігіңді көбірек ашатын, және еліңнің атынан бүкіл тыңдармандарыңа есеп беретіндей мүмкіндігі бар дүние. Неде болса, болашақта болатын барлық жоспарларыңызға сәттілік тілейміз. Мәскеудегі концерт болсын, бұйыртса Қазақстандағы, Астанада өтетін концерттің барлығы үлкен деңгейде өтсін. Түнгі студия бағдарламасының атынан сіздерге бір сый сияпатымызды бергіміз келеді. Света апай, сізге гүлімізді бердік. Енді Қанат ағамызға осындай бір пайдалы кітапты ұсынғымыз келеді. Жасампаз жандардың 7 дағдысы атты. Яғни тұлғаны дамытудың тегеурінді тетіктері. Осы кітапты Рахмет. Құрметті көрермендер, бүгінгі студиямыздың қонақтары жұлдызды жұп Қанат, Света Айтбаевтар. Яғни осы қонақтарымыздан көрермендеріміз үшін әдемі әуезді ән сұраймыз. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше күн жақсы.